Құрметті ұстаздар мен студенттер. Мен Жахарша Досмұхамедова атындағы жоғары педагогикалық колледж оқытушысы Жүрекенова Алия Бекесовна. Сіздердің назарларыңызға бастауыш білім беру мамандығының 4-ші S-шо тобы студенттері ұйымдастырған біз ұлы жеңістің мұрагеріміз атты тәрбиелік шараны ұсынамын. Бұл шараны топ студенттері өздерінің кішкентай бауырларымен бірігіп өткізді. Шараның мақсаты – отанға деген сүйіспеншілікті арттыру, адамгершілікке, отанын қорғауға баулу. Сәлеметсіздер ме, балалар? Біз ұлы жеңістің мұрагеріміз атты мерекелік шараға қош келдіңіздер. Соғыс деген қайдан шықты? Авторы кім алғаш па? Есіл адам, есі кетіп, оған несін жармасты? Бүкіл адам тарихының бетіндегі қан басты. Ақтөбе қаласындағы номер 24-ші лингвистикалық мектеп гимназиясының 4-ші А сынып оқушысы Құбыланды Әнкәр Қайырболат қызым. Әнкәр, сен соғыс сөзін қалай түсінесің? Соғыс ол екі елдің ұрысынан пайда болатын үлкен дау. Соғыс деген аққан соры, ақ сүйектің құлдың да, соғыс деген төккен ары қыздың және ұлдың да, соғыс деген сотқарлардың қолындағы найзасы, соғыс деген зұлымдықтың айнасы. Биылғы жыл Ұлы Отан соғысының аяқталуына 75 жыл толып отыр. Жеңіс деген жақсылықтың сынары, жігер мен құштарлықтың құралы, күрескердің арманы мен ұраны, қуаныш пен мерекенің бұлағы. Біздің Ұлы Отан соғысы қай жылдары басталып, қай жылы аяқталды? Ол 1941 жылы басталды, 1945 жылы аяқталды. 4 жыл күн мен түн бойы өз жері отан үшін, келешек ұрпақ үшін аталарымыз сұрапыл жаумен арпалысты. Сол кезде Кеңес одағының басқа халықтармен бірге жауды талқандап, жеңіске жету жолында қазақ халқы да өзінің үлесін қосқан болатын. Біріктіріп үмітімен тілегін, біріктіріп барлық күш-жігерін. Ана үшін, бала үшін, жер үшін жастықтан бастан тосты отқа жүрем. Бауыржан, соғыс деген көзқарасқа қалай қарайсың? Соғыс деген түсінікті қалай түсінесің? Соғыс деген қазақ елімізді қорғау үшін соғысты. Аха, кімдер соғысты? Бауырымыз бар, қасындағы достарымен бәрін соғысты. Жеңіс бізге арзанға түспеді. Жеңіс ата-бабаларымыздың қаны мен терін төгіп, біліктің күшімен найзаның ұшымен келді. Соғыс әрбір жан ұяның тарихында өшпес із қалдырып кетті. Жеңіс тіпті оңай нүктеден жеткен жоқ. Дұшпан бізге аяушылық еткен жоқ. Соғыс бітті талай жылдар өтсе де, қияметті бастанады кеткен жоқ. 1939 жылдың дерегі бойынша біздің республикадағы халық саны 6,2 миллион құрады. Соғыс жылдары кеңес армиясының қатарына 1 миллион 200 мың қазақстандық шақырылған. Оның 600 мыңнан астамы майданда қаза тапты. Жаутаңдап қара далаты көз жасын сүртіп жаңа бір. Хабарсыз ұлын сұрауға жолыңды тосып ана жүр. Қанша үйдің ұрыла адамын, қанша үйде сөніп қалдыптар. Көрдің бе ұлын ананың, соғыстан қайтқан солдаттар. Қазақстанда жауынгерлер Брест қамалынан бастап Берлинге дейін жетті. 500-ден аса жерлестеріміз Кеңес одағы батырын атағын алды. Жауға қарсы шайқаста тек алдыңғы қатардағы шайқастарда ғана емес, алыстағы ауыл аймақ кең байтақтағы жүріп жатты. Қазақстан миллиондаған босқындарды қабылдап, көшірілген фабрикалар мен зауыттарды іске қосты. Майдан қажетті оқ дәрі мен азық түліктерді жеткізу үшін арсеналға айналды. Сондықтан біз үшін жеңіс күні ерекше күн. Сен Кеңес одағы батырларынан кімді білесің? Бауыржан Момышұлы, Мәмшік Мәметова, жерлесім Әлия Молдағұлова және Листатқа алғаш рет туып тіккен Рақымжан Қошқарбаев. Бауыржан, қандай соғыс батырларын білесің? Бауыржан Момышұлы, Мәмшік Мәметова, Әлия Молдағұлова.
Sen özünün adın kim? Boğuzat. Batırımızın adını bildin mi? Arıltıp jerden jaumdı, tabanga janchı bölümdü, jeñispen jelpip ömirdi desendir bol kay kün? 9 mamır kanday kün? Jeñis kün. Қазақ елі ұлы жеңіс күнін қашан тойлайды? Қазақ елі ұлы жеңіс күнін 9 мамыр күні тойлайды. Биыл ұлы жеңіс күніне неше жыл? Биыл ұлы жеңіс күніне 75 жыл. Сіз бен біз ұлы жеңістің ұрпағымыз. Адамзатты фашизмнен құтқарған ата-бабаларымыздың келешегіміз, болашағымыз. Жалғасымыз. Салмағын содан ұғасын. Жеңістін білсен бұл күні. Осынау күннің куәсін, құрметті ұрпақ жүр бүгін. Уақыт өз дегенін жасайды. Жыл өткен сайын бізге ұлы жеңісті сыйлаған ардагерлеріміз азайып бара жатыр. Сондықтан ұлы жеңісті майдангерлерімізге құрмет көрсетіп, оларға қамқорлық жасау біздің басты борышымыз болып саналады. Біз сол ата-бабаларымыздың арқасында осылай бейбітшілік өмір сүріп жүрміз. Сондықтан да барлығымыз оларға құрмет көрсетіп жүрейік. Елге қауіп төнбесін, егестен адам өлмесін, есен аман болайық, енді соғыс болмасын. Өркендесін туған ел, шайқалмасын асқар бен, шайқалмасын шалқар. Жеңіс күнін қарсылайық бәріміз, жеңіс күнін тойлайық жас кәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған ардагерлер ағаларға мың алғыс. Мы наследники победы. Жеңіс күні құтты болсын. We congratulate you on victory day. Ендігі кезекті балалар сіздердің жеңіс тақырыңызға салған суреттеріңізге берейік. Суреттеріңіз өте әдемі және мазмұнды. Әдемілік салған екенсің, енді соған байланысты мен саған бірер жыл тапқан берейін. Жеңіс туы желбіреген кездерде, қуаныштың жас үйірілген көздерге, отан үшін отқа түскен аянбай батырлықтың рухы мұра біздерге. Бақытыңа шомылған жеңіс жеңіс әнге айналып барады. Жас болаша ер қадырын біледі. Жас нарма қар аспанды түреді. Жырлап жатыр бүкіл әлем жеңісті. Жеңіс, тіршіліктің жүрегі. Жеңіс күні тербетеді даланы. Жеңіс күні нұрландырған сананы. Бейбіт елді бақытына шоу. Бүгінгі шараға қатысушы біздің болашақ жастарымыз, патриот бауырларымыз, сіздерді келе жатқан ұлы жеңіс күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Баршаңызға мықты денсаулық, ұзақ өмір, бақыт, бірлік, береке тілейміз. Әлемде бейбітшілік сақталсын. Тәуелсіз еліміздің жарқын болашағын ата-бабаларымыз салып кеткен ізгілік пен парасаттылық, батылдық пен қайсарлық, білім мен даналықтың арқасында дара жолмен бірге жүріп көркейтейік. Жеңістің жарқын күнін жырғыламыз, аспандатып жырлаймыз жақсылықты дегеле бүгінгі шарамызды аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.